Енді осы тұста тағы бір сұрақ, спарринг қарсыластары туралы айтып кеттің. Но спарринг қарсыластары табу оңай емес негізі. Жаңа өзбектер бар деп отырсың. Енді спарринг өткізген кезде бір қиын соққан кездер болды ма дегендей, мысалы Энтони Джошуа Энди Руиспен жолықтаса бірінші жекпе-жегінде жеңіліп қалды ғой. Сол кезде мынау бақта, әлемдік бақта спарринг кезінде қатты соққы қалыпты, болмаса қарсыласынан жеңіліп қалыпты, сол психологиялық соққы болған екен, содан кейін ұтылып қалды деген секілді сылыстар тарады. Енді ол қаншалықты шындыққа жанасымды екенін біз де біле бермейміз ғой. Сондықтан енді өзің жекпе-жек алдында спарринг қарсыласыңа есе жіберген кездер болды ма? Енді ол енді бір ресми не емес қой, жекпе-жек емес қой, бірақ енді өзің көңіліңде ол жерде сен жеңіліп қалдың деп ешкім айтпайды да, просто өзің көңіліңде сондай бір сезімде болған сәттер. Мен ол нәрсе өте көп болады деп айтсам болады, өйткені спаррингтерде енді сен ол жарыстағыдай қатты настрой ұстамайсың ол спаррингке. Енді жарақат алмауға тырысасың, иә, кішкене жарысқа жақын спаррингтер болса кішкене қашқалақтап сөйтіп жүріп, әйтеуір жаңағы раундтарды өткізіп алуға тырысасың да, өйткені саған сол сезу керек. Ал қарсыластарға есе жібердің деп енді ол жерде біз оны есептемейміз, өйткені мысалы үшін мен 10 раунд спарринг өткізетін болсам, қазіргі жекпе жектерім 10 раундтық болып жүр ғой, 10 раундтың ішінде мен 3 қарсылас ауыстырамын, 2 қарсылас ауыстырамын. Мысалы 5 раунд біреумен істеймін да, 5 раундтан кейін шаршамаған свежий кіреді да, былайша айтқанда. Сол кіріп енді онымен әрине қиынырақ болады, сен анамен 5 раунд арпалысып тағы жаңағы шаршамаған боксшымен тағы жалғастырасың спаррингті. Сол сияқты кейде 3 раунд 3 қарсыласты ауыстыратын кездер болады. Сондықтан ондай мәселені қатты ойламаймыз, бірақ жаңағы спарринг барысында сол бізге бір жекпе-жекке, алдағы жекпе-жекке бір енді дайындық қой бұл да. Жаңағы бір соққылар өткізіп жатсақ, сол соққылардың несін келесі спаррингте қайталамауға тырысамыз. Жаңағы видеоға түсіріп, видеодан қарап жаңағы анализ жасаймыз. Бірақ көбінесе көңілім толмайтын кездер көп болады спарринг жасағаннан кейін. Бірақ ол жақсы қасиет деп білемін өзім, өйткені адам әрдайым көңілі толып, бәрі жақсы, комфортына өзін сезіне берсе, ол да бір алдағы жекпе-жекке жақсылық алып келмейді деген ойдамын. Бұл туралы жақсы жауап алды деп ойлаймын, көрермендер де, мен де өзім де жақсы жауап алдым деп отырмын. Енді осы жаңағы Головкин туралы айта кеттің, мына өзіңде чемпиондық, негізгі чемпиондық белбеулерге апаратын жол шығып тұр, төртеуі тұр дегендей, болашақта енді осы Головкиннің жолын жалғайтын, жаңа өзің айтқандай ізбасар болатын осы негізгі чемпиондық атақтарға кімдер жақын деп ойлайсың қазақстандық кәсіпқой боксшылар арасынан? Өте жақсы сұрақ енді, бірақ бір былай қазір айтады ғой қазақ халқы, мынау адамның көңілі бір атым насыбайдан қалады дейді ғой. Мен қазір бөліп жарып ешкімді айтпай ақ қояйын, бірақ қазір рингке шығып еліміздің намысын қорғап жүрген батырларымыздың бәрі нағыз батыр деп 100% айта аламын. Өйткені рингке шығудың өзіндегі, рингке шығар алдындағы адам өзінің сезімін, жаңағы эмоциясын, жеңу нәпсісін сындыру, оның бәрі нағыз батырға ғана лайық нелер, сезімдер, сипаттар. Сондықтан әр қайсынан мен әр боксшыдан үлкен үміт күтемін, әр боксшының да үлкен мүмкіндігі бар. Бір шетінен промоутерлік компанияларда оған да байланысты әрине. Енді бұл жерде жаңағы бақ шаба ма бап шаба ма деген де бар, ол да бар. Бірақ енді айтады ғой, сен бабыңда болмасаң бағың сенің ешқашан шаппайды деп. Неғұрлым енді көбірек еңбек етіп, амал етіп, жаңағы ізденіп адам талпынса әрине жетістікке жетеді. Аллах тағала айтады ғой, негізі бұл осы жалған дүниеде кәпірдің де тілегін орындайды деп. Сондықтан біз енді мұсылман болғасын Аллаға біз жақынбыз, тілейміз, еңбек етеміз и Алладан күтеміз, тәуекел етіп. Иә, дұрыс айтасыз. Былай атап өтпегеніңіз де жөн шығар. Жалпы мынау кезінде 20-шы ғасырда көбі Мұхаммед Алидей боксшы болсын деп ұлдарының есімін Мұхаммед Али болмаса Тайсон шықты кейінірек. Тайсон деп мысалы кейбір мықты ауылда жақсы төбелесетін балаға сен Тайсонсың деген секілді лақап аттар қойып жүрдік емес пе? Yeah. Сол сияқты
біздің Гена шықты кезінде бізде ойламадық қой, мысалы Тайсон секілді Генаның өзі осынша атақты болады деп, мысалы қазір қазақстандық жанкүйерлер болсын, Гена секілді мықты боксшы болсын деп тілеп жүреді дегендей, енді қазақтың әрбір отбасында өзің секілді батыр, Айдос деген батырлар өсе берсін деген тілек бар. Жалпы бала кездегі бокстағы кумирің кім болды? Әрине, сол өзіңіз айтып кеткен, өзіңіз айтып кеткендей жаңа Мұхаммед Али, Тайсондарды сол алғашқы білген боксшыларымыз сол кісілер болды, сол кісілерге қарадық. Енді бала кезімізде күнімізде армандадық, көрдік, өзіміздің қазақ елінің ағаларымыз бар, жаңа Геннадий Головкин ағамыз бар, Бейбіт Шүменов, көп қой енді ағалар. Бұл біздің елдің де боксшыларын қазір айтып бөліп жарғым келмейді, бәрін қарадық. Мысалы Серік Сәпиев ағамыз бар, қазір мен бапкерім болып жүрген Қанат Орақбаев ағамыздың да бокстары өте қатты ұнайтын. Сол кісілердің жекпе-жектерін тамашалап, өзіміз жаңағы жасөспірім кезінде қарап еліктейтінбіз. Жай мысалы залымызға мынау Бақыт Сәрсекбаев ағаларымыз, өзіміз сол Алматы қаласында орталық стадионда дайындалған кездерім болған, спорт мектепте оқып жүрген кезде. Сол кезде қалаға жаңағы осы біздің залымызға әлем чемпионатына, олимпиада чемпионаттарына кетер алдында жаңағы Бақыт Сәрсекбаев келіп жаңағы лап ұрып кететін да бапкерімен. Соған біз қарап балалармен қызығып таң қалып отыратынбыз да. Енді қазақ ырымшыл халықпыз ғой, бір рет сол Бақыт Сәрсекбаев ағамыз не жаттығу жасап болып, жаттығудан кейін жаттығуын аяқтап киімін ауыстырып жатыр екен, сол мен өзім жаңадан тура сол күні өзім жаңадан қолғап сатып алған. Сол қолғабыма барып жаңағы ырымдап енді қолына, оң қолына қол қойдырып алған едім, жаңағы қолын қойдырып сол енді сол қолғаппен кейін тура содан кейін жарысқа кеттім мен. Сол жарысқа дәл сол қолғаппен чемпион атанып және сол жекпе жекте бір жарыста өте әдемі нокаут жасадым. Сол тура оң қолмен нокаутқа түсірдім да. Енді ол әрине Аллахтың қалауымен, бірақ енді сода біз жаңағы Бақыт Сәрсекбаев ағам қол қойып берді ғой, чемпион қол қойып берді ғой деген өзіңе жаңағындай бір сезім береді да ол да, рух береді да ол, оны ол анық. Сөйтіп сол ағаларымыздың былайша айтқанда алдымыздағы жоғары нәтиже көрсетіп жүрген ағаларымыздың бәріне қарап біз еліктеп өстік. Әлі де көп қарайтындарым, еліктейтін боксшыларым бар, бірақ жалпы әр адам бағана айтып кеткендей индивидті, әр адамның өзінің былайша айтқанда почеркісі болады. Мысалы біреудің почеркісі біреуге ұқсамайды. Сол сияқты біреудің боксы, сен қанша жерден Тайсон боламын десең де, Али боламын десең де боламайсың. Ол Али, мен Айдоспын, мен Айдос болуым керек. Халық мысалы келер жастар мағанда қарап мысалы еліктейтіндер бар шығар бәлкім қазіргі жас боксшылардан. Сол сияқты өзіңнің стиліңді өзің қалыптастыруың керек деп ойлаймын, оны және дамытуың керек. Өйткені сен мысалы үшін Тайсонға еліктеп, Тайсонның бір өзіңе саған ол соққы саған болмайды да, бірақ сен сол Тайсонға еліктей маған ұнайды деп соны ұратын болсаң, өзіңдегі бар дүниені өшіріп керісінше сенен шықпайтын нәрсені соған құр уақытыңды нетіп жүруің мүмкін да, амал етіп жүруің мүмкін. Сондықтан өзіңнің жақсы қарулы өтетін соққыларыңды керісінше дамыта беру керексің деп өзім ойым солай. Иә, осы қазір айтып қалдың ғой стиль туралы, өзім де сол сұрақты ойланып жүрмін. Бірде Айдар Шәрібаев қалған кәсіпқой боксшы, осы кәсіпқой бокста мексикалық бокс стилі, қазақ бокс стилі деген ұғымдар айтылып жүр. Мүмкін басқа да бокс стильдер бар шығар басқа жақта, мүмкін оны естімей жүргеніміз болар, бірақ бізде интернетте болмаса теледидарда көп айтылатыны осы екі стиль туралы. Осы екеуінің ара жігін айтып берші, осы екеуінің айырмашылығы неде? Неге Головкинді мексикалық бокс стиліне жақын сондай деп айтады деген секілді сұрақ қойғанмын. Ол кезде Айдар қалай жауап берген сосын айтайын, сіз бізден бірінші сұрасам деп. Енді Айдар Шәрібаев ағамыз, ол біздің алдымыздағы ағамыз, енді өте жақсы ақылды сұхбат айтқан деп ойлаймын. Өйткені ол өте ақылды боксшы өзі. Жалпы ерекшелік көбіне көзіне адамның көрініп те тұрады деп ойлаймын. Жалпы агрессиялық боксшы екеуі де агрессиялық бокс, қазақ боксы да мексикалық боксы да, бірақ қазақ боксында көбірек жаңағы ақылға, білімге сүйенетіні анық та. Өйткені қарсыласқа алдыға жүріп
өзіне соққа алмай, оған соққа дарыта білу, бірақ әрдайым қарсыласты контрольда ұстап тұру. Бұл қазақ бокс стилі деп ойлаймын. Әрдайым қарсыласты контрольда ұстап, оның соққысын өзіне дарытпай, өз соққысын оған дарыта білу. Бұл біздің қазір Америкада Жәнібек Әлімханұлы бауырымызда осы қазақ стилі деп жаңағы шығарып жүр ғой енді. Сол стиль былайша айтқанда осы стиль ғой айтып жатқаны. Ол әр қазақ боксшының бойынан табылады, қазақ боксының стилі. Ал мен мексикалықтарды бір кемісті бұндай жасағым келіп тұрған жоқ, өйткені әр ұлт өзін жоғары ұстайды, әр ұлттың өзін несі мақтанышы бар. Олардың стилі де өте мықты, олардың да жақсы жерлері бар. Мысалы үшін Канело Альваресті қараңыздар, мысалы қазіргі уақытта ең мықты боксшы болып тұр кәсіпқой бокстағы. Бірақ олардың несі жаңағы, олар бірыңғай алдыға жүретті, алдыға жүріп қарсыласты сындырып тастау мақсаты. Жаңа ол жерде біздің қазақтың жаңағы кішкене алдап кетуі несі, ол бізге өте көп пайдасын тигізеді деп ойлаймын. Өйткені соғыс деген бұл айла, кімнің қулығы басым болады, кімнің айласы басым болады, сол жеңіске жетеді. Иә, ол кезде де енді Айдар ағамыздың жауабын айтып кетейін ба? Айтып кетіңіз. Негізі ойларыңыз бір жерден шықты. Айдар Шәрбаевта мексикалық бокс стилі бір кемсіту емес, бірақ бір қарап тұрсаңыз көшете өлесіне ұқсайды деген. Олар көбіне жаңағы реті келіп қалса, ортадағы төреші байқамай қалса, баспен соғып қалуға тырысады. Болмаса жаңағыдай тек алдыға қарай жұмсау, бірден рухын түсіріп тастауға тырысады қарсыластың деген секілді. Ал қазақ боксы сол ақылмен, оймен, айламен, аяқпен жұмыс істеуге арналған деп сондай ой айтқан. Ал Геннадийді сол тұста, Геннада сол екеуінің де жинақталған бір жиынтығы бар сияқты дейді да Айдар. Өйткені Гена панчер да, жаңағы ақылмен де оймен жұдырықтасады деген секілді ой айтқан. Дұрыс. Ойларыңыз бір жерден шығып тұр. Енді ары қарай сұрағымызды жалғастырсақ, өзіңіз жайлы мынау әлеуметтік желі арқылы білеміз, домбырада ойнап саятшылық құрасыз. Осы уақытта бар бұның барлығы әрине. Жаттығудан бөлек дегендей. Жалпы енді осы боксшы болмасаңыз кім болар едіңіз? Сол жайлы ойланып. Сал сері болар едім деген. Жақсы, сал сері болғанда қазір сал сері жетісіп секілді. Соңғы сал сері көріп қалғандар бұлай көрмейсіңдер деп па? Енді білмеймін, енді ол жағын көп шыны керек ойланбаппын да. Бұрын негізі мен шыны керек бала кезімде бастауыш сыныптарда мен сүйретті өте жақсы салатын, көп сүйрет салатын. Әлі күнге дейін сала береді. Жоқ, қазір салмай кеттім да, бірақ енді бәлкім салсам салатын шығар. Сол кезде сүйретші боламын деп армандаған шығармын бәлкім. Одан кейін боксқа 5-ші сыныптан бастап боксқа бардым. Содан бері мен бокста жүрдім, басқа арманым шыны керек болған да жоқ. Осы қалай чемпион болсам, қалай осындай көк туымыз желбіретсем, қалай осындай спорт, абыройлы спортшы болсам деген сондай арманмен, сондай мақсатпен өмір сүріп келем. Міне 17 жыл болды ма, сондай болып қапты уже. Сол уақыттың бәрі сондай арман, сол бір мақсат, бір ой. Екі кеменің басын ұстаған суға кетеді демекші. Ол рас айтылған нәрсе негізі. Мен басында анда да мұнда да, мен көкпарға да қызығам, қатты қызығам, саятшылыққа да қатты қызығам, бірақ мен көкпаршы емеспін, мен домбыра тартсам мен әнші емеспін. Мен мойындаймын, мысалы ол әнші болу үшін киноға да бір алдында, киноға да бір эпизодқа түскен жерім бар, бірақ бір киноға түстім деп енді жаңағы сал сері ойбай актер бір нәрсе деп кетуі де мүмкін ғой енді халық. Бірақ ондайым жоқ. Никогда мен боксермін, боксшы болып қаламын да. Бокс карьерамда қолғамды бірыңғай шеге ілгеннен кейін бәлкім мен басқа кәсіппен айналысармын, басқа мемлекеттік қызметпен айналысармын, бәлкім мен бизнеспен айналысармын. Ол енді уақыттың еншісінде. Әлі енді қатты, енді ішкі армандарым, ойларым бар, енді оның бәрімен бөлісе беретін болсам болмайды да ол да. Сондықтан кейде болады ғой, бір нәрсені армандап тұрасың, елдің бәрін айтсаң ол болмай қалуы да мүмкін деген сияқты. Жүзеге асып, сондықтан кейбір нәрселерді сыр ретінде қалдырайық. Құпия болмаса қандай киноға түстіңіз? Орбұлақ шайқасы деген сериал болды, сериал қылып көрсетті, кино қылып та көрсетті ғой деймін. Сол сериалға бір таныс ағамыз шақырған жаңағы, сонымен барып өзім жекпе жекке дайындалып жатқанмын Австралияға.
раз эпизод туралы шақырып, оған қолым тимеді да, жекпе-жек болғасын, дайындық болғасын. Анау воскресенье күні бос болдым да, и сол как раз қаланың маңында түсіріпті осы тау жақта. Тарихи кино ғой, сол бір батырдың рөлінде кішігірім эпизодты сомдадым. Ол енді мен бұрында ойлайтын да, енді актерліктің қатты бір қиындығы жоқ шығар, осы біздің спорт жолы қиын деп ойлайтын да. Бірақ сол түскеннен кейін өзімнің ойым түбегейлі өзгерді. Әрбір кәсіптің қиындығы бар да өз. Актерлерді қарап, мысалы, оларда үй бетін көрмейді, мысалы, сояқта жүреді, сояқта қонады. Бір эпизодты бірнеше рет қайталайды, мысалы, бірнеше рет жылауға тура келетін жерлері болады. Сондай бір эпизод түскеннің өзінде біз ұзақ бір минуттық эпизод анау ары кетсе, мен түскен жерім. Соны бір сөзімді ан жерде дұрыс айта алмай қайталаған жерлерім болды да. Соған қарап отырсаңыз, әрбір істің өз қиындығы бар. Иә. Сосын енді жаңа қанша жасқа дейін жұдырықтасуға жоспарыңызда бар деп сұрақ қойғым келген. Бірақ енді оны уақыт көрсетеді, уақыттың еншісінде деп жауап беріп кеттіңіз ау деп ойлап тұрмын. Енді осы шаршы алаңда жұдырықтасып ақ жүрсің. И соңғы рет демейін, енді кейінгі рет шаршы алаңнан бөлек көшеде болмаса мейрамда да жұдырықтасып көрін. Иә, енді ондай есіңде ма? Болады ғой енді, бірақ соңғы уақытта енді ондай нәрсе болмай ақ қойсын деп тілейміз. Көп болған да жоқ ондай, шыны керек. Өмірімде енді өзім былайша айтқанда мен спорт мектебінде оқығам. Спорт мектебінде оқыған кезде енді ол кезде жиі төбелесетінбіз спорт мектебінде. Күрес борецтер мен жаңағы боксерлар жиі көбінесе төбелесіп тұратын, ондай болып тұратын. Бірақ енді ол балалық деп айтса да болады, боз балалық деп айтса да болады. Қазіргі уақытта енді есейгеннен кейін спорт школаның жаңағы спорт мектептің тәрбиесін көргеннен кейін тәртібі жалпы көбінесе спорт мектебін бітірген жігіттер, балдар олар өте түсініктері мол болады. Мысалы кез келген біреу дөрекі мінез көрсетіп тұрса да оған әдемі шығып кетуді оның жағын бәрін біледі да. Сондықтан төбелесе беріп қолыңды ары бері сермей беретін болсаң елдің алдында қадір құның да болмайды да. Мен айдос екем, бірдеме екем, мен боксер екем десең, боксер болсаң ондай понятие болатын, боксер болсаң өзіңе боксерсің да. Әркімнің де намысы бар ғой, ол да жауап қайтарады мысалы үшін. Сондықтан енді төбелесуден былайша айтқанда қашқалақтап жүремін жиі ондайдан өзім барынша. Бірақ енді ар намысыма тиіп жатса қазақпыз ғой, әрине ондай нәрсені басымыздан сөз асырмауға тырысамыз. Мысалы бір достарыңыз артып келді, сол жақта бір жігіттер әңгіме айтып жатыр десе келіп, енді ондай әрине ондай кезде барамын достарым үшін барамын. Мысалы ол жерде де барған кезде де бет албатты барып ұра кетпейсің ғой. Мысалы барып сұрайсың, жағдай түсінесің. Енді жаңа айтып отырмын ғой, түсінік қой бұяқта. Орысша айтқанда по понятиям дейміз ғой біз, сол по понятиям жүреміз ғой. Енді бұл тақырыпты жауып басқа бір тақырыпқа қойсақ, бұл да үлкен негізі тақырып. Спортта допинг деген бәле бар. Қаншама спортшымыз ұсталды, қаншама жүлдемізден айырылып жатырмыз. Жалпы осыған дейін кәсіпқой бокста 13 жекпе-жек өткіздім. Осы 13 жекпе-жектің барлығында допингтен өзің бақылаудан өттің ба? Қаншасында өттің? Қалай болады өзің қатысқан кәсіпқой бокс кештерінде допинг бақылау қалай болды? Иә, мына көбінесе поясттарды қорғайтын жекпе-жектердің көбісінде допингтен өтеміз. Бірақ Америкада 6-шы жекпе-жегімде де поясқа төбелескен жоқпын. Бірақ сол Америкада жұқтасқан кезімде допинг контроль болған. Бірақ Аллаға шүкір енді бәрі дұрыс, неміздің бәрі, анализіміздің бәрі дұрыс. Ондай жағынан енді біз спортшы болғаннан кейін ондай нәрседен жібермеуге тырысамыз ғой барынша, допинг деген нәрсені. Кейде просто қарапайым нафтизин деген мысалы үшін мұрынға тамызатын дәрілердің өзінен допинг шығып қалады дейді да. Енді мен өзім ондай кездеспеппін, бірақ сөйтіп балалардан естуім бар. Қарапайым мысалы кофеден шығып қалуы мүмкін дейді да, мысалы көп ішіп қойсаң. Сол үшін ол жоқ, енді қымыздан шықпайды, ақ қой енді ол. Біздің енді қазақи допинг қой енді, қымыз шұбат дегендер. Иә, қазы дейсіз. Қазы сол. Енді сол енді допинг туралы айтып отырмыз. Бір 13-тің барлығында тексердің ба допингті? 13 жоқ, бәрінде тексерген жоқ. Алғашқы жекпе-жектер рейтингуларда көп тексерілмейді негізі допингті. Мынандай поясттарға төбелескен кезде көбінесе тексереді. Уже рейтингуй бой болғасын, бұл енді жаңағыдай поясттарға төбелесіп
сен рейтингте көтеріліп атқан бокс топтың ішінде болғаннан кейін сені міндетті түрде тексереді. Сол бастапқы кезде бір допинг пайдаланып көрсе, арай болған жоқ па? Жоқ, ондай болған жоқ. Жақсы, рахмет. Енді мынау кейде айтып жатады, қазақстандық кәсіпқой боксшылар бір әлеуметтік желіде көп отырады, болмаса соның орнына әлеуметтік желіде отырғанша жаттығу жасамай ма деген секілді пікірлер бар. Оны естіп те жүрген шығарсың, мүмкін. Жалпы өзім әлеуметтік желіде негізі бокс үшін қазіргі заманда пиар да маңызды. Өз атына жұмыс жасау, таныту деген секілді. Жалпы өзің күніне қанша уақыт өткізесің әлеуметтік желі уақытыңды? Енді сен жаңа айтып кеттіңіз ғой, жалпы тек боксшылар емес, қазіргі қоғам, жоқ, қазіргі жалпы қоғам интернетке отырған ғой. Полностью, былайша айтқанда 80-90% шығар, меніңше. Бәрі қазір бизнесте осы интернетпен жүреді, пиарыңда, жаңа рекламаңда бір нәрсе қазір жаңағы қарапайым көкпар, жаңа бәйге бір нәрсе болып жатса да хабарландыруды немен жібереді ғой. Инстаграм көкпар, жаңа осы жерде пәлен-пәлен жерде осындай не өтеді дейді, соған жаңа инстаграмнан неден көріп, бұл қарапайым мысал да, сонымен ақ бара береді да. Енді бұл нәрсе өте қоғамға қажет нәрсе деп ойлаймын, бірақ енді шамадан тыс әрине отырған ол болмайды. Ол енді оны мен ғана емес, халықтың өздері де біледі, сол отырып жүрген адамдардың өздері де біледі. Жаңалық мысалы сен негізі отырмайтын болсаң, жаңалық білмей қаласың мысалы. Бірақ әлі де бар ғой мысалы, жақын таныстарым, достарым бар, инстаграмға қарамайтын, қызықпайтын жаңағы. Бірақ енді біз кәсіпқой бокста жүргеннен кейін, біз енді атымыз шығып жатқаннан кейін бізге бұл нәрсе керек. Біз енді былайша айтқанда халықпен тығыз байланыста болуымыз керек деп ойлаймын. Жаңағы өзіміздің жаттығуларымызды салып тұру, анда-санда демалысымызды салып тұру, бұл халықпен аудиториямен халықпен бұл байланыста, халықтың халыққа берерің ғой былайша айтқанда сенің. Олар сені көріп, мысалы сенің тренировкаларыңды көріп, жаңағы жас боксшылар содан үйренеді мысалы, көріп жаңағы кейбір нәрселерді. Енді оқырмандардан келген бір-екі сұрақты қоя кетсем. Головкин мен Канело арасындағы үшінші жекпе-жек өтеді деп ойлайсыз ба? Кім жеңеді деп? Бәрі енді осы сұраққа шыны керек құлаққа мазол болған сұрақтардың бірі. Өйткені көп енді боксшы емес адамдармен көп не істейміз ғой, енді сөйлескен кезде енді көп сұрақ қояды да сондай. Кім біз бокс болған халықта қызық қой, ол бізден көп сұрайды. Бәстіккісі келеді. Иә, сол көп сұрайды да. Енді білмеймін енді ол жағын, бірақ негізі былай бизнес қой, енді кәсіпқой боксты бизнес ретінде қарайды ғой промоутерлар, оларға енді табыс қой. Бизнес точка зрениесінен қарасаң ол үшінші жекпе-жек болатын анық сияқты да. Өйткені бұл үлкен сауда, үлкен ақша, үлкен ақшалар жүреді ол жерде. И қазір Канелоға мысалы басқа чемпиондармен аты шықпаған әлем чемпиондармен шыққаннан гөрі Геннамен қайта бой өткізген қайта ол әлде қайда тиімді. Бірақ Геннадий ағамыз да қазір әлем чемпионы, ол қайтып өзінің жаңа поясын алды. Сондықтан енді алдағы үшінші жекпе-жегінде Геннадий ағамызға енді болып жатса сәттілік тілейміз. Ол кісі үшін енді қазақ, бүкіл дүйім қазақ жұрты балет етеді ғой. Мынау жеңеді, мынау жеңбейді деген секілді. Ондай нәрсені шыны керек айта алмаймын, бірақ алғашқы жекпе-жектерінде де екі жекпе-жегінде де біздің Геннадий ағамыз жеңілген жоқ деп ойлаймын. Енді мысалы Канело да жеңілді деп айтпаймын, Геннадий ағамыз да жеңілген жоқ. Бірінші жекпе-жегін енді оны бәрі біледі, тең беріп жүрді. Екінші жекпе-жегінде де Геннадий ағамыздың негізі соққылары анық болды. Көбісі айтады, бірінші жекпе-жегін жеңді, екіншісінде жеңіліп қалып таза деп сөйтіп айтады да, бірақ жекпе-жекті қайталап көрсеңіздер жақсылап, негізі Геннадий ағамыз жеңілген жоқ. Кемінде тең нәтиже беру керек деп ойлаймын. Бірақ өз ойым екінші жекпе-жегінде де Геннадий ағамыз жеңді деп ойлаймын. Өйткені соққыларын көрсеңіз, енді оның Геннадий ағамыздың соққылары, джебтері нық-нық деп атыр да. А Канелоның былай бізде боксты айтады, сөйтіп картина боя дейді. Картина бояны Канело алып тұр да, енді жаңағындай алдыға жүріп бір картина істеп тұр былайша айтқанда. А бірақ соққылары дәл барып жатқан жоқ та Геннадий ағамызға. Көбінесе енді 12 раунд бойы жұдырықтасып бір соққы алмау деген өтірік қой. Бірақ кімнің соққысы мықты, кімдікі нық деп жатыр, кімде бойда контроль мықты, соны төрешілер қарайды ғой негізі көбінесе.
А бірақ енді оны түсінікті жағдай ғой, ақшыта болып отқан соң, төрешілердің бүйрегі бұрып тұратыны да анық халыққа. Енді үшінші жекпе-жекте шамамен Головкин қандай да болсын нокаутпен жеңуге тырысу керек дейсіз ғой. Мүмкін төрешілер алдындағы екі жекпе-жек сияқты бұра тартуда қажап емес қой. Енді я бұл бизнес қой. Бұл бизнес, если бұл жерде қалай болады екен, әрине енді ол қызық қой, бәріне халыққа қызық, маған өзіме де қызық мысалы. Нокаут жасайым деп не істесең, ешқашан нокаут жасай алмайсың да. Ол енді өзі аяқ асты келетін нәрсе. Если олай боқпаса, ол енді тіпті тамаша болатын еді. Бірақ білмеймін, енді ол алдағы жекпе-жек көрсетеді. Оны қазір ауыз кесіп айтатын нәрсе емес те, өйткені бокс деген бұл болжам жасауға өте андай спортта аяқ асты жаңағындай, мысалы Энтони Джошуаны жаңа айтып жатсыз ғой, сол сияқты жағдай аяқ асты болып қалуы мүмкін. Генаның өзі де айтады ғой, бокста бір ғана соққы шешіп кетеді. Бір ғана соққы. Мысалы, сұхбаттарында мынандай жекпе-жек болған, Чавес пен Тейлор деген боксшы, енді 90-шы жылдары жұдықтасқан екеуі. Екеуі де мықты боксшы болған, америкалық Тейлор, Чавес енді бүкіл әлем біледі, легенда ол енді. Мексиканың мексикалық легенда боксшы. Сол кісі екеуі жұдықтасқан кезде, екеуі сонша бой, 12 раунд бойы, Тейлор ұрып атыр кімді? Чавесті ұрып атыр. Сонда соңғы бір 30 секунд қалған кезде Чавес ұстайды да Тейлорды. Сонымен жекпе-жек тоқтайды. Құлады, бітті, бір соққы шешті да, сон жаңа Геннадий ағамыз айтқанда бір соққы шешіп кетті. Бокстың несі қызығы да сол да. Ең соңына дейін күтеді адамдар. Жаңағы көрерменіміз қойған екен, сіз кімді көбірек қолдайсыз, дейді, Хабиб немесе Конор? Ол екеуі де тағы кездесуі мүмкін бе деген секілді. Енді бокстан ережесіз жекпе-жекте сәл ауысқан. Бұл енді ережесіз жекпе-жек ауысқанда сол, бұл да жаңағындай нәрсе ғой, бизнес точка зрениесінен екеуінің кездесуі керек негізі. Бірақ енді оны бүйтіп нақты айта алмайсың ғой, өйткені олардың промоутерлары бар, несі бар, өздері шешеді ғой, енді ол жағын көреміз. Болса бірақ халыққа қызық деп ойлаймын, қызық жекпе-жек, мен үшін де қызық бұл. Бірақ енді Хабибке қоямын ғой ставканы, енді әрине Хабибте көбінесе ставканы көп адамдар сол кісіге қояды ғой. Ставка деген бір енді букмекерге барып ставка тігемін деген емес, жалпы мағына бәстікпен ондайым жоқ. Жалпы былай өзімнің пікірім да, енді Хабиб жеңеді деген ойдамын. Боксшылар өзіне бәс тіге ма? Мысалы өзіңіз өзіне өзі ма? Иә, өзіне өзі. Ондай білмеймін, енді тігетіндер бар шығар. Мен шыны керек ол нәрсеге өзім қызықпағаннан кейін бәс тігудің қалай болатынын да оны түсінбейді де екенмін, негізі мен білмейді екенмін ол жағын. Бір оқырманымыздан сұрақ келген екен, Алтай Орал деген. Мен боксшы едім дейді, қандай кітап оқуға болады? Бокс өте көп кітаптар бар, жақсы. Майк Тайсонның кітабы бар, бәрінің атақты боксшылардың автобиографиялары. Иә, барлық кітаптары бар. Сол кітаптарды оқысаңыз өте жақсы, көп өзіңізге керек ақпараттар аласыз. Мен осы қазіргі уақытта Майк Тайсонның кітабын оқып отырмын. Өте керемет, жаңағыдай ашық жазылған көп нәрсе. Аты «Беспощадная истина» деп айтылады. Сол кітапты оқысаңыз пайдасы тигізеді деп ойлаймын. Енді бір екі сұрағымызды қойып эфирімізді де аяқтасақ, мына енді алда 2020 жылы Токио олимпиадасы келе жатыр. Енді әуесқой бокстан іріктеу енді басталады дегендей, бұл енді бокстың олимпиадада қалуының өзі қиындау болды дегендей сұрақтар көп болды ғой. Енді осы төрткүл дүние көзі тігетін жарыста қазақ боксшыларынан кімдерді чемпион атануы мүмкін деп атап айтар едіңіз? Енді жаңағы қиындау сұрақ, әрине қиындау болғанда бағана бұл сұраққа да жауап айтып кеттім ғой, кәсіпқой боксшыларымыз жайлы біздің сондай жауап та бұл жерде. Ана қазақтың несі көңілі бір атым назарбайдан қалады демекші. Бұл бөліп жарып айтқым келмейді да. Біздің баратын боксшылардың бәрінің мүмкіндігі бар, бәрінің жаңағы кім көбірек еңбектенеді, кім көбірек жаңағы жақсы настроймен шығады психологиялық тұрғыда. Енді соған байланысты да ол төрешілер тарапынан да әділетсіздіктер болып тұратыны анық. Мысалы біреудің жеңісін алып қоюы мүмкін, сол сияқты. Енді сәттілік тілеймін, тек қана сәттілік тілеймін баршасына. 8 салмақ болса 8-нен де қазақ алтын алсын деген тілегім сондай негізі. Енді онда әрине бола қоймайды ғой. Мысалы кезінде Пекин олимпиадасында дүйім қазақ жұрты Серік ағамыздан үміт күтті да. Сол кісі 64 кг салмақта олимпиада чемпион болады, өйткені ол кісі екі дүркін әлем чемпионы болды, қазақ елінен шыққан. Сондықтан сол кісіге көбісі үміт артты, жаңағыдай ставка тікті да, былайша айтқанда қарапайым сөзбен.
бірақ Серік ағамыз енді настрой дұрыс болмай қалды ма, енді ол кезде есе жіберіп, кейін келесіне Лондонда 4 жылдан кейін олимпиада чемпионы атанып Баркер кубогын иеленді. Ал сол жылы Бақыт Сәрсекбаев ағамыз аяқ астынан алтын алды, бірақ көп адам ол кісіден үміт күткен жоқ, шыны керек та. Көп адам үміт күткен жоқ. Сол сияқты бұл жерде пәлен боксшы мықты болып жүр, қазір содан үміт күтейік деп айтсаң, ертең басқа боксшы тіпті ешкім елемеген боксшы жақсы результат беріп кетуі мүмкін. Сондықтан қазақтан әрқашан алтын күтеміз. Иә. Емес бірнешеуі деп тілек білдірейін. Сұрақ енді алда осы келіп өткен шыққан жылы 2020 жыл қандай жоспарларыңыз бар? Қанша жекпе-жек өткізу соңғы 2017-ден бері қателеспесем жылына 3 жекпе-жекті өткізіп келе жатсыз, иә? Биыл қанша жекпе-жек жоспарда бар дегенде? Әрине енді. Алда күтіп тұрған жекпе-жек қашан болады? Иә. Әрине енді көбірек жекпе-жек өткізгім келеді, бірақ мынау жекпе-жектердің маңыздылығынан кейін, мысалы, қарсыластары да әлсіз болып жатқан жоқ, сондықтан көп жекпе-жек өткізуге былайша айтқанда адам өзінің денсаулығын өзі құрта бастайды да. Мысалы, біз жекпе-жектен кейін кішкене емделеміз, сондықтан соған біраз уақыт кетеді. Адам емделмей енді сала беретін болса, бірінші байлық денсаулық дейді ғой. Денсаулығын күтпесең алысқа шаппайсың. Бәйге аттарында адам тұрмақ, бәйге аттарында баптайтын ат белгілер жаңағындай, оларды күтіп керек жарағын беріп, керегін ішкізіп сөйтіп не істейді ғой, баптайды ғой. Сол үшін бізді де енді промоутерларымыз, біздің былайша айтқанда ат белгіміз сияқты ғой, бізді де баптап жаңағындай жақсы жарысқа әдемі алып келу ол кісілердің міндеті. Олар соны өздері жақсы түсінеді. Енді алдағы жылғы да сол 4 жекпе-жек, 3 жекпе-жек күтемін өзім жалпы. Бұйырғаны ғой енді Алладан. Алла қаласа енді сол көктем айларына қарай, енді Наурыз, сәуір айларына қарай жекпе-жегім, келесі жекпе-жегім болып қалу керек деген үміттеміз Алла қаласа. Өйткені біздің мына поисттарымызға да бір белгілі бір уақыт беріледі. Мысалы үшін бұны 6 ай сайын қорғау керек, біреуісін 3 ай сайын қорғау керек, сондай бір өзінің нелері бар. Ережелері бар. Талаптар. Иә, талаптар бар. Если бір жекпе-жекке дайындалып жатып, бір жарақат алып қалған жағдайда ғана бір рұқсат берулер мүмкін. Кішкене созып күтіп, бір 2 ай сол уақыттың ішінде қорғамайтын болсаң, уже мына поясыңды алып қояды, вакантный болады да. Поясыңды алып қойғанда поясыңның өзі қалады сенде, бірақ сен чемпиондық атағыңды алып қояды да. Соңғы енді жас кәсіпқой боксқа жаңа қадам басып келе жатқан боксшыларға бір-екі ағалық ақылыңызды айта кетсеңіз. Енді өзімізде бір пәлендей бір қазір әлемді бағындырмады қой әлі. Сондықтан не айтамын мен? Еңбек ету керек, еңбектену керек, алдан армандау керек, арманға құр армандап қана қоймай, соған амал етіп, Алладан дұға етіп тәуекел ету керек. Болды. Басқасы өзі уақыт не дейді ғой жаңағы. Уақыт көрсетеді ғой бәрін өзі. Сабыр ету керек, қиындықтар келеді әртүрлі, сол қиындықтарға сабыр етіп, сынып қалмау керек. Артынша Алла Тағала қасиетті Құранда айтқан сияқты, мына Шарық сүресінде айтады, әрбір қиындықтың соңында бір жеңілдік бар дейді да. Сондықтан әрбір қиындықтың соңынан бір жеңілдіктің келетіні хақиқат. Ол дайындық барысында да өзім, мысалы дайындық қиын кездер болады да, 3 сағатта мысалы бір жаттығуының өзі 3 сағаттан 4 сағаттан болып кететін кездер болады, қиналып кетесің жаңағындай. Бірақ сол кезде өзіңді бұл қиындық мен үшін жеңіл деп өз өзіме не беріп, жаңағындай мотивация беріп, бұның соңында Алла қаласа бір жеңілдік бар деп сөйтіп өз өзімді жақсылыққа, сол ойымды жақсылыққа жеңдіруге тырысамын. Солай сол осы ұстанымды ұстансаңыздар да болады. Сондай да ақыл кеңес айтарым. Жақсы, рахмет сізге. Көп-көп уақыт тауып келгеніңізге жақсы бір сұхбат болды деп ойлаймын. Алдағы уақытта да жақсы бір сұхбаттарға, жақсы бір жобаларға шақырып тұрамыз. Ал қадірлі көрермендер, осымен бүгін бізде қонақта болған белгілі кәсіпқой боксшы, супер орта салмақта 4-1 белбеудің иегері Айдос Ербосынұлы. Өзге де сұрақтарыңыз болса, осы YouTube арнасындағы чатқа жазсаңыздар болады. Болашақта Айдоспен хабарласып, ең маңызды сұрақтардың жауабын білсек болады. Мансабыңызға сәттілік тілейміз. Қазақтың туын биікте көтеріп, әнұранымызды шарықтатып жүре беріңіз. Рахмет. Алла разы болсын.